Неше бір еллер кетселер де бар сонда естілер, заман оларды өзіне бойсындырмайды. Тек ұзақтан ол істілердің ұлылығы енді дебек көріне береді. Сондайларға ұлы аталық қауғасы кіреді. Бұл қауғаға Саулай қыралымыздың халқылары үйкөнен кішкейге дейін көтерілділер. Қолларына сауыт садақ сылап болғандайлар қауғаға кеттілер. Тылда қатынлар, қартылар, балалар қалдылар. Ене сонда ясы етпеген бала болып елықты қауғады Азелха қауының яшаушысы Кенжахан Айей Аубеке жығады. Өмірі яслай құлық әткеміз. Бір ерге де барып, оқып, нәтіп ондай неміз жоқ. Со қырдың құлығы, қара құлықпан өскен адамдар. Колхоз заманнан 13 жасынан бастағымын, сыдыра шыға алмай, суа келетінім адамларға. Сонан сүйте-сүйте құлық есетті, қауға басланды, қауға елларда қиландық. Арқамыздан құрай тасып, иінімізден су тасып, сүйтмес көміз. Оннан самолетті құлық еттім, вертолетті құлық еттім, бұрақ басланды. Юртымызда біріншілердің санында сіз самолетқа, вертолетқа отырғасыз, сол құлықларыңыздың ақтын айтсаңыз екен. Не затпан байланысылы еді сіздің құлықларыңыз? Вертолетті шуғаларға удобрение құйып, вертолеттің төбесінде бір адам тұрады. Яқтан шуғаларыма беремін, кішке шуғаларына дайнадай, ең кішке. Сөйтіп, 20-25 шуғал, девискеден нелер келеді, машиналар удобрение тасиды. Соларға екі адам бір машинде, екі адам бір машинде, 20 машин тұғытанек, шуғалар. Сонымен зиномда бар еді бір 13-14 қысқаяқлы, мазалы қысқаяқлылар бар еді. Самолет, вертолет құрылы самолет келді. Онан самолет бан еттім. Ор үйренген адамдар деп ана мен адамдар мазалы көр. Адиханызға да шаш, тоқтамызға да шаш. Рейса қоңға ораған саулай шаштырып тұрған первый самолет келді. Сол бұраққа. Қорқпайтаныңыз үйреніңізді қорқыныш еді ме? Үйренгенік. Үйренгенік қорқпайтан басында қорқтық. Ана лөтшіклер қайтып етеміз дейретеді. Екі адам заның бір басында біреу, бір басында біреу тұрады. Екі адам самолетқа байрақпан көрісті. Сонды адам дейретеніп, екі адам бір 13-14 адам болып құлық әдеттеніп. Ару мазалы қысқаяқлар еді. Сөлі бір шоу дөртеу бар ашы. Сонды құлық әдеттеніп. Өмір-өмір сүйтіп яшамыз. Мен ғранып мүл болып оқыға еқпан. Арақан еқі бар құлық етке еқпан. Өмір-өмір қалқоз, сапқоз, сонда құлық етке мен. Пенсия шықшы. Пенсия шыққанда бір байда совет жуық еді. Онда кім неке бар еді, бес ақайым. Ондан соң Валер түсті, сорын қолында. Бұдысы сауалып өткені. Сон үйті өтіп оңынан соң Аллаға шүкір балаларым еткенде айқыма бір әрі оған. Сонан соң мені үйді мен, үйді ебірдаймын. Нетпеймін, отырып тұра алмаймын. Ебірдаймын қазанымын да отымын да күресімін. Не шақлы заман кетсе де, жүріклердегі яралар бітпейділер. Кенжахан Айей өзінің туған әйелінің еге әске алады. Иконем татым айел түзген өділер оның ата-анасы ятқан ерлерге нәтілі болсын. Алты бала үстірділер. Ама етінші қызын Кенжаханды көрмеге атасына бұйырмаған еді. Кенжапай қызы тумай, ол яшаудан таяды. Қиланған заманда қиланғаман. Таңқылық заманда қалқпан бірге қиланғаман ялғыз нәттіңған. Қалан қарашай. Ана біреу темірелістілер құлма, ана. Анаңызға? Абайым, қарашай, ақам, ноғай. Соғын айтып яшағымыз, шүкір Аллаға, ұзынында да бек киланға ұқ, атам, анам, ұзынында әріп яшағымыз. Нұн қауғанан сұң атам ертіргі, әлі ясында. Қауғанан сұң
қиланды қашы, қарпан бірге. Сөлі Алла шүкір, шүкір құдайға. Менің бір аданасым бар әк, екі аппен бар әк. Аданасыларым бір туды қауаларды. Біреуі сұрады қауа шықалы ек бол дейдіқ Латвияда. Аны шоу ярала болып кебілер. Біреуі 90 ясынды Латвияндер. Ана сон кеді. Біреуі 80 болды. Икон қарбашым. Екіншім 90 ашы ясады оқитан едес. Үшінші қарбашым 74 бол. Шоу үйдерді қауадан кер. Біреу қауадаға. Екі аптен дөлгон. Аптелерін дөлгон. Ясылығында қиналсаң да, қартылығында тыншай дейді Ноғай. Ені сол ақиқатқа азылап, Аубекешевлердің ясы үйкен айеі бүгінгі күнге шүкір Аллахқа тыншайған. Тербия, білім берген үш қызы, 8 иені, 11 жиеншері, бүгінгі қуанғанды өктімсігенде немерелері Кенжахан айейде бар. Қардаш қауымның арасында өз күндерін атқарытаған айей барысыне де икон көрін болады. Ең иконымыз Аубекешелердің. Сол абайымыз насиплі болып, денсаулығы болып, ясанды Алла тағала етсін. Ар замандары біз оны өтіре зат соға бірішат сетеміз. Керек зат болса, айдам бірат сорияқ болса, сол абайға келеміз. Кеңес беге, тұрзат сорамаға, қайтвет бе керек, зәйт бе керекті деп, обызда тура елға салып кевереді. Мұна қаралды анамның үрті. Біз мұнда келеміз, анамнан бір сіңірсі қаған, соны сыйлаймыз, білеміз, көреміз, әр бір праздникте келеміз. Зоралық затпар оса сораймыз. Көп енді елар тілейміз, яшасын деп. Емсаққа дем, о қат сөйліп білмейді, ұрсып білмейді. Бір күн қат сөз айтқан адам ту. Бек емсақ әйелдері. Көтерісті сонда еді. Көтері қадашлары да сонда еді. Міне әптесіңілері де сонда еді. Мынау ең кішкілері белі көй. Соны қаралыда құр игілікке жиыламыз, со игіліклер енді көп болсын. Қаралымызға да дүниямызға тыншылық болсын. Со келген яңа елда қайырлы сәтке келіп, ялы көп игіліклер тыншылықтар қаралымызға келсін. Тетіні өнлерді сыйлы ясы икон өзінің сыйлы 85 сыйлық мерекесін белгіледі. Қызлары, енлері, қардаш қауымы бұл күнді атлап шулап, икон байрам етіп ұзғардылар. Сыйда сыйлыға деген шесосы хатын өз яшауында көп қиынлықлар көрсе де, бар затқа да төзгін, әдемшілігін еші оймаған. Тұқым, халқ, ямағат арасында сый өрмет тапқан хатын бұл күнлерді құтлауларды алады. Алла шүкір, 85 ясына толды. Өзі 31 декабр. Бізге көп зат үйреткен. Бізді қараған өстірген әше кішкейдей. Бір мінсіз етіп, қарап өстіріп, хақтан кем етпей бізді киіндірген деткен, асыраған деткен. Оның арасына қарт анасында қарап, бөрекке бара таныды. Бөректен үйледі келіп, анасына шайын ішіріп, қайтырым артына яяу кетіп тұрған. Оның арасында бізді оқытқан шөмізді оқытып, құлық, менде бөрек отайтаным, анаммен бірге 3-4 гектар бөрек отайтаным өз алдыма. Бізді сөйтіп асыраған. Біз сыйлаймыз анамызды, бір ше етлік болса сораймыз, онадан сорап кеңесіп етеміз көтерді. Міне кеншеклерді сау болсын, саулай келіп тұрады кеншеклері. Жиылып, бір-біріне звонит етіп келіп, праздник болса Новый год, байрам, құрман, бір күнде бос кемейділер, подаркарман келіп, қолын алып отырып, сөйтіп көтерелер көтересті. Қардаш қауым, ясылар ашы көпісі, құлықта болады көпісі, кетеді северге кеншеклер үйде келіп, анамызды сөйтіп көтеріп тұрадылар. Қайнатамның қарындасы болады, абай. Аубекешелерде 35 жылдан берлі кеншек болып яшаймын. Қайынбекем бек қайратлы, бек құлықшы, қысқа ақыл, қиынлы заманда үш балады өстірген,
өмір яшауы қырда құлық өтіп, бурек отап, звеневой болып құлық өткен. Сөлігі ясында да, 85 ясында да қазанын несін өзі асып, өтпігін өзі салып, сонды қайратлы қысқа яқыл. Соға қарап бізді көрім аламыз. Сондай болып, егіт болып, көттіре кеншеклерге де соға қарап көрім ағанын сүйемен. Я Аллах, енді соқ абайымыз, со 100 ясына дейім яшап, я Аллах, со сөйлігіндей қайды егіт сөйтіп, 100 ясына дейім егіт болып яшағанын сүйемен. Абай көттіресіне де көрім көргістеді. Құрытты құмға туы халыққа да көттіресіді. Мәне туған елін қызлары келіп еттілер, туған елінде де саулай бірге құлықшылары төңірегінде отырып, құтлап, көтіре игіліктер тілеп, көтіресті ару сөздерін айтып, көтіресті бек разылығын беріп, мақтап, сонды икон туған күн еттік. Бұ әйелде қауғадың ауыр еллары ақында үйі естеділер. Ол хабарлар мен балаларда тербеланадылар. Қауға құтылып, тұнышлы яшауда да сыйлы айей қыралды көтермеге көп күшін берген әм сөреді сол құлықшылықта яс әдемдер тергелама шалсады. Бек таң, көтер бір егілігіміз осы да шауып оғы келеміз. Сорайымыз қайтып етек, зат болақ деп. Бүтені көй не так осы да құртқа келеміз. Бізді ярастырады, тұз елға салып ебереді. Көтер мені қартығында да ағаротқа шығып, көтеріп ағаротты отап. Күтір таптаз әді тұрғыстады. Бізге де барып шамғаным келеді, не тәгетсік. Үйретеді. Қиынлық көрген, оға төзген адамдар тынышылықтың басын барысынан дерек біледілер. Қауға ем балалар. Дүниада онадан бек келіспен зат еште ек олар. Ама біздің беруіміздің қатынасушысы, Кенжехан Айи Аубекежеваның ем оның замандасыларының балық шағы сол ауыр елларға рас келген. Соның үшін де Абайдың бүгінгі тілектері тек тынышылықпен, нәсіплі балалықпен байланысты. Емесілерді өмір қысқа болды. Орда дедім бек қина. Ашылықта болды, тоқтылықта болды. Сөйлеуші құрғыдайға одамнан да бек қиланып тұрғанымыз. Көтеді жатқа да зар болып, түкен жоқ, базар жоқ. Қол термен тартып, бидайдан нартып, термен тартып, яшағаныз қиланып. Мамырса да ертіп, үйрөдішіп яшағаныз қиын заманларында. Сөлі Аллағының әрі шүкір, көтір затта бар, саулық болсын. Барына да Алла саулықты берсін, өмірлері ұзақ болсын. Алла мұрадылар тол болсын деймен. Алла тала ұрысқыларын мол айтсын. Яшау ұзақ ары болсын, сол өсіп келатқан балаларымыздың яшаулары ары болсын, сол өсіп келатқан яс адамларының саулықлары беріп болсын. Я Алланың атын үштіп болсын. Біз сосы қайратлы ем егіт хатынды оның байрамы мен құтлау сөздерге қосыламыз. Тынышлық көкті ем бір денсаулық сағынамыз. Келатырған икон байрам Ұлы аталық қауғасында емудің 70 сыйлығының алдында қыралға, халыққа еткен істері үшін басымызды төмен иеміз. Еркін Юрт ауылының яшаушысы Фатима Алакаева 87 ясында. Өзінің ұзақ ем еңіл болмаған яшауында ол көп қиынлықлар да, қуанышлар да көрген. Ол бай ем берекетлі әйелді туған, ама оның қайғылы бақтысы 3 ясынан басланған. Атасы Оспан Кулак деген атта қылып, саулай ерінен мүлкінен айырылып сүргінге жіберілген. Әйел көп йылдар тентіріп, қауға басланайықтан алдын Тиберда қаласында тоқтаған. Кішкей Бәтөштің атасы өкімет заповедниігінде құлық еткен. Ол заманда Бәтөш 13 ясында болған. Ем сол йылдар ақында Фатима абай тек түнуін болғандай хабарлайды. Қауға басланғанда 13 ясында болғанмын. Біз көрер Тибердада өз заповедникте болғанмыз.
сол заманда ақам кеткен, ақам кеткенде анам орағалды болған. Мұнда қыдырып келген. Екі кішкей бебем болған, Борис пен Дубай деп. Сол кішкей бебем 9 ай болып қаған, ақам қауға кеткенде. Сол қолымда қаған, ана кішкей бебемді, ода бір 4 ясында сөйтіп. Сонан анам да жоқ. Ақамды мобилизовать етті. Мен жалғыз үйдемін 13 ясында. Сонымен ақамнан қалмаймын, мен кетемін бірге дедім де, ақам ет балағынан сылағамын, кетемін. Екі бал өндіріктаған. Сонымен біреуін ақам көтерді, біреуін мен көтердім де кеттік. 3 километр өз заповедниктен курортке берді барамыз, байынкоматқа. Барамыз, барамыз. Мен сұрына қалақтыңмын сенден деймін, елаймын. Ақамды бек сүйе таным анамдан әзі. Сонымен бардық аш. Енді бір қазанның іші бар еді, қоңысымыз сода барған, байда барған. Сонынан налар, ұх, кетіклер, машине, мініклер мен алдап, сол пішеге беріп жіберді, екі балатта менді. Ол піше әкеліп кіргісті бізді. Сонан кіргісті де кетті. Енді мен екі баламын, 13 ясында бала, сол екі баламын қалдым үйді, квартирымызды. Сонан бір заманда бір елаймын, анам келіп үйрі есікті тұртып. Сол машинмен кейін екен, мобилизовать еткен машинмен кейін, бақырады. Осыпан, осыпан деп. Атамбайын, мен атаматын айт. Мен уақ деп бақырдым да, шауып барып есіктасын. Жоқ ол кеткен, әкеткенлер оны деп. Үйге де кірмеді, бізді көрмеді, бияғы шапты байын қамытқа. Нау барады, барады, жаяу. Ашы, 3 километр, 5 километр нау кетті. Қарамады бізге де. Ода деп барып көп үлінген машинге. Машинде дұрдыген тек еткен. Құр бақырып қана. Қайдан тұқтады, қанты түгін қауға. Сон сүйтіп қалдық енді. Енді анам екі баламан, үш баламан қаған. Мен үші өші. Мен біраз поддержка беремін. Сонан қағамыз бір картошка еткен екен. Со картошкады шиле ялды да. Не болсамды боламын, кетемен үйге деді, ауылымызға деді. О, бізім тентірегеріміз, бізді раскулач деткен. Солман тентірегеріміз. Со, не сүйсе соны өтсін, нәр деді нау? Мен кетемен деді. Ашы, айла, кеттік. Келдік ашы ауылға. Не зат түйіншік. Қуыл ауылыңнан қуылып үйрген адамды не өлекті. Сонан түйіншігін түйді де нау, кеттік, келдік. Станцияға келсек, Наспан Азизовна барым, о мен двойродным. Соның байы әнті неді, оқитаны техникумда. Сонан соғырастық, автобуспен келетқан, о бізге станцияда памайт әтті, түсірді нетті, мында, түсірді, анда міндірді, келдік. Келсек біреуді жоқ, кімге керек? Бізден қорқадылар тұқымымызда, өзден нұрды. Кіргізбеге қорқадылар. Патшамында раскулачыны адамдарымыз, я оны орғыне кіргіздің дек. Сонан станцияның түбінде бір анам бір жоғы еткені бар еді. Шауып сонда барды, біз отырып тұрамыз. Со келіп бізді әкетті. Не болсам да бормын, сіз таңылда қайдан қалдыраймын. Сөп келдік ашы сонда. Әнөсін наветке келіп, бір өдің бір комнатасын тауып, бір ялғыз кенчекін. Онда байы қауға кеткен, баласы жоқ, несі жоқ. Сонымен бірге тұрдық деп, надай бір пеште. Сөйті, сөйті ашы, нетейм. Мен анам үйкені болдым. Анам құлыққа барды, екі балады қарадым. Детсат жоқ. Аш, ялаң, аш, қауға, аш. Бір пәлейтір нәртік қалдырып кетеді ма? Айтайым, ятты ол, көрген қиындығын. Бір пәлейтір нәртік қалдырып кетеді ма? Бебем біреуін алдым отыртаман, біреуін артым отыртаманда, соны тартып әзірлеп қойамын, анам келісе. Екі балатта қараймын.
Екеу жыласа, аш болып жылай бор карплер. Біреуінде бетемін де, біреуін көтіремін де, ортасында өзімде жылайман. Аннар тоқтата алмай. Сөйтет кеш болады. Анам келеді, сөйтіп анам құрлық өтті. Әлі де кішке заманда Пәтөш өзіміздің үйіміз болғайды деп неші қайта Алладан тілеген, үйгі ошаққа зәр болып яшаған, ама бірде үмітін үздірмеген. Сөлі Фатима абай кішке ұлы Солтанмен хан сарайға ұсаған әлемет ярасықлы үйде яшайды. Ұлым бұ үйді маға деп салған дейді. Үшіні де сол. Балалығында қаңғып жүрген, яслығында белін көтермей құлық еткен қысқа аяқты, қартлығында тынышына өзі сүйгенше яшайды. Балалары емгиенлері оның айтқанын ерге түсірбейділер. Ама сол қайғылы елар тағы да оның көз алдына келеділер. Бізде ерде ек, сиырда ек, үйде ек. Құғыр бұлдырған бұрылармыз ауылымыздан. Сонынан сүйті-сүйті үй болдық. Анам айтады ке, мен кішке бөп. Анна, деймін ана қарсайса. Анна, не сөбір қазықта болсын өзімізге қағияқта біз деймін. Енді балам мен үй болып басылықпан. Күлейдің ау, қырқ деп, Пәтөш сүйтіп айтты дейді. Сүйті-сүйті бір кішке ер алдық та, аула бер кіттік, ауламыз болды. Мен де біраз үлгер болып басыладым. Шөтшіға айтады ма, не, сен құлқа не бармайсын дейді. Ана екі балада кішке, бала қараймын да деймен. Ашы құлқа шығы ертен дейді ма. Біздейлер барады подросқалар. Барбанда не тәсінді? Шелекке су аласында, бір қолыңда күрешке, ана ызвиноға, сорға шелең түрсеңіз соғып су үлестіресін. Мендейлерді бар. Сөйтіп жүрдім, сөйтіп жүрдім. Юре-юре ашы үйкен болдым. Оннан соқ неді бер кіттік. Енді сонда қыста келдіңде ағаштан ағаш тасыдым. Тал. Тал тасыман, отын тасыман. Оннан со талдан безен әттік. Безен. Біле болсын. Со безенге біз кірдік. Енді мен құлыққа бараман. Біз кірдік, біз әңен ерге бір пеш бір аят тамамына тақым болырсы үйкөнігі. Сондай құдамын сағамыз. Енді қылшпей деп бір яс келек үйді қалама. Мен қырдан кемен үйқылап, қырда таң атқысы құлық еткемен. Шелтеге айландырғамыз. Аяғымыз көтіріп-көтіріп, оның бауына да етпей аяғымыз. Сонын қырдан келдім. Анам айтты. Сөйлік. Пәтөш қылшы келейді деді. Не әт деді. Фатима, не әт деді. Сен отқа сала тұр деді. А мен су алып келейім деді. Мен аятта түнде маға отқа су бежәнің ішінде, пешімізде. Сонынан сүйерді мен, анам судан кегісі, суда сүйерді. Мәс елдің түбіндеміз. Анам судан кегісі, отқа сағамында тұрағалып ұйқылған екімін. Дау, деттен ақ күннің үсі, бидай бісетан заман, 56 градус үсі, біжінімізден от жұрды шықты. Менді деп шығып қаштым, балларды қайым қайырды екен. Анам екшелен бұлақтырды шапты. Сұсат адамлар да шықты, ашыт басы тоған болса, төгірігі қаураған тал болса. Незір қалақтымын детті, надай күл бола ойды. Ах, книға сияқты өмем көргенім. Сілек бұрма мен сізді. Сонынан сөгеші кеш болды, енді тұрамыз сүйірді. Тұрамыз кеш болды. Кеш болында екі дядям келді мен. Кеште. Юрмыз бізге барек қорма деп. Анам бармады. Барек тұман деді. Неге десең, ор үйді яшайды. Ашы, қауғадан да қайтып келген дядям. Ашы, мен матам өліп қаған сұрағым. Беларусияда өлген. Сонын бармады анам. Сен бармасаң, балаларда кетейім деді. Балаларда берік тұман деді. Үш
что-то обиженно. Сөйтеді, сүйірді тобан, яңы тобан, камбай айланған тобанда біз жаттық. Қалған бір екі андай-мындайларымыз төсөдікті. Сүйірді екіге сей яттық. Қылшы келді, үйді қалама қара керіміз. Дөрт сүдіра қаладас, бір натақым бұры, дөрт сүдіра. Сонда бебем соны үшіне кіріп, қонып баслайтан болды. Өпшім соны үшіне ятады, сана дөрт есінда бебем. Сүйті-сүйті үй көтерілді. Кесе ятан, соны үшінде көтерілді, төбесін яптық, ұсладылар, кеске де суы ақты, ері су, соға тағы бияқ тобанды кіргістіп төсіп, сонда қондық. Кішкенеке үйдің несі барды, қамсы яғылайық. Анамыннан ақатса жидыларды, үйдің төбесін дедем, тағы бір дедем, екі дедем, көтерділер, үйді көтерділер, енді емісланады, еміс оны үшінде тұрамыз, сиырыс, неге ұрға ең бізді, Алла дем берген. Сиырыс сында ем ятамыз, емісланады, сүйттікті, сүйті-сүйті үйді бітірдік. Сонымен құлыққа бараман мен, құлыққа бараман, цыплята дейтін әді бізге, шөтшігіміз. Мен де 5-6 қыз бар санайманда, біреуді ғайық, мен ғаман деп ұнамайман сөлі. Сөйт құлыққа бараман, ашы яңы ете тұрған қыз болғаман. Сонынан құлықтан келемен, кесем анам қазан асады қырда. Кесте барып анам қырда трактористлерге қазан асады. Екшелік сұта келеді сығылған сұт, 4 кила нәртіға келеді. Енді мен құлықтан кесемде, со 4 кило нәртікті тартаман, күртіңмен. Ана онда, мен мәкен отырымман, ана сүтті де пісіреді. Пісіріп, кеші осы ұсыма. Кеші яздың үнді, қайда сұйықты, сапырады, сұғырады. Пісіріп, онда жүрдет, үйтатты. Ана онда елейді, шелтейді, түншік көтті, өтті. Ертен талып кетеді анам, қырға. Менде барамын ашартынан біз циплята, кішкей күзіл шөклер, сол ердің звеноның шетінде бізге де береді, қате басын, пшелердің басын отаңызды. Сонман сүйте-сүйте мен икон болдым. Икон болында анам мені сұлатта байға берді. Барияқ тұман деймін, мен бебелерім кішкейтті деймін, мен бебелерімді қарияқпан деймін. Сәннен ят болса да қыз болып, қыз құрсағыма не тапсам соны құйып келемен, соны салып келемен. Ана балларды қарама керек. Сөйтіп тұрдым, анам мені ұслап берді байға 19 ясында. Нау бармай ғалия тұрдып. О заманда 19 ясында ят екен, қыз қарт болады екен о заманда. О заманда 16-17-18 ясында барасын. Қартайып бар етір екімен. Қартайсам дұразымын, балларды қарияқпан. Анам байдың қызы еді ашы, о білмейтан еді. Амаға ярлық түскен, мен білемен. Күллөйді өзі. Менің әсі пәтеш ақылы, пәтеш көп білет дейді. Сен секір өз көсін, маға ярлық түскен. Сөйттікті, сонымен менің байға берді ашы. Міне байда 5 бала таптым. Менгенің соң байым 3 жыл армия кетті. 3 жыл армияда анасын қарадым, қолымда бір бала қалды. Сөйлет шеркеске де яшайды. Карасова Медине деп, біле болсаң да білмеймін. Сол соқ қаламан қағаман бір жетай еді ол. 3 жыл армия кетті байым. 3 жыл армиядан кеші яшы, қайнанамман яшадым. Қайнанамта қарадым, баласында қарадым, сиырда саудым, көтеріп әкеліп, сиыр қарадым, көтеріп әкеліп, отқа яқтық. Сүйті-сүйті байым келді, байым келді, тағы бір бала болды, тағы бір бала болды, құшым, 5 бала тапқаман. Сүйті-сүйті әшіміне, сөйлі дөрті өң бар еді, бірі өлді, ана бір өзі кішкей болып өлгін. Сонынан мұны жасаймын. Байым өлді 11 ел ауырып. Қайнынам өлді, мұны мен жасаймын. Балларман сөйлі Аллаға шүкір бұсын. Балларым ару.
олардың балаларында көрдім, олардың балаларында көрдім. Прабабушка боламын, ашы, трижді мама боламын, керек туы деймен, ашы. Сөйттім де мені сөйлі ашы, қалған балаларымын яшаймын. Балаларды бек қарадым, дөрт өркетпен яшадым. Ашы, байым құлық өтті. Балалар үйкен болдылар, армия бардылар, армиядан келділер, қыз алдылар, құлыққа бардылар. Міне мен яшаймын. Со провожайт, пистричайт құлығым. Сонды. Абай, мұны айттыңыз, 19 жасында байға берді деп. Байыңды танитан едің бе? Онымен ару яшадың ба? Таныған жоқ бан. Таныған жоқ бан. Со барғанда көрген мен. Ару яшадым. Ару яшамасам кетерім. Үш жыл армияда тұрғанда да қарап тұрдым. Ару біреудің бір ялғыз яшайды. Ондай скандалит еткен заты жоқ. Яшадым. Нарты күлдір өтамын. Ашы, сөйттік. Де, міне. Дайсей, не, мен яшаймын. О язық өліп кетті. 29 жыл ол өлгөлі. Оннан соң балалар армия барды, армия барды. Мен ялғыз қалдым. Созатларды ялғыз көрдім. Оннан келділер, қыз алдылар, қыз алдылар, қыз алдылар. Мен ялғыз көрдім бияғы созатларды. Екі бебім еткен үшін үйлері бар, кеншеклері бар. Ашы. Оларды мұнда ауылда ма? Ауылды еді ашы. Қылыш керей өзденіп деп, 30 жыл неде тұрды, начальник ғайы болып, сана кіскей. 4 жасында қаған бала. Ана бебемді нерді ойда. Ода. Ол өлді, екеуі де өлділер. Мен қағамын. Көплеген еллардың ішінде бір тоқтаусыз құлық еткені үшін Фатима Алакаева көплеген сауғаларға ем медальлерге тиісті болған. Оларды абай ескі картлермен бірге сақлайды. Сол картлерде оның ата-анасы, екі қардашы, балалары, иенлері. Сөлі сәйіт деп ершені де бар. Балалар өстілер, өзлері әйелі болдылар. Олы Солтан Афганистан қауғасына еберілгенде ол тағы да қан түкіріп қайғырды. Ама бақты бұйыл оны аяп, олын үйіні сауғайтарды. Ұзақ керуде яшайтан оларды енлерімен ел сайын келіп, анасының әлін біліп кетеділер. Өмірі көтірі өмірі, өмірі книгасы еқті меметкен құрлығым. Сондай құрлығы еткен мен Аллаға шүкір болсын. Сөйлі пенсия алып отырамын сөйтіп. Сондай, разыман. Колхоз күнімізді бөсілі еткеміз. Жоқ, неге талықсын? Онда колхозда ақша жоқта егін бітсе береді, егін бітпесе засуха. Қауға заман, трактор жоқ, ат жоқ, өгіз жоқ. Үйден сиырымды менің бала болып, үйден өзім сиырымда кетіп егіп еткен мен құлық. Бала болып, қыз болып, көрдің ма? Илайман, бір қауғадан қайтқан маста қайдып бір еркек бар. Сол жегеді, күнді де туардан бізім сиыр біраз қолайлы. Соны слайдта әкеледі. Ол әкесе артынан мен де келемін, бірге үремін. Соны тапқа егеді. Тапты білес ме? Баразына, баразына бетке. Әне үшін баразына да мен үремін сиырды құшақлап. Сыбыртқылама та деп, сыбыртқылама та түсірдің сиырға деп илайман. Әші, анауы қауғадан қайтқан еркек. Сиыр егіп құрлық өткенмен колхозда, мене савхозда кешесі күндізімен құрлық өткенмен. Балаларым бесікке өліп өткенмен құрлық, ашы, сондай, бек құрлық өткенмен, бек құрлық өткенмен, сондай. Ашы, мені икон яшау өттің балаларымды өстілер, ашы, жиелерің бар, мені бүгінгі яшайтан балаларға незат сағынар едің, незат ерайсың? Сөп балаларды құдай сақласын. Қартылымда тұншайдым балларым егілігін көрдім. Көрмегенлер өкінсін. Келі атырған ұлы еңудің 70 жылдық мерекесін Фатима абай икон қуанышпен емсенімлікпен жолғады. Ол көрген қайғыларды бүгінгі балалар көрмесін деп Алладан тілейді.